Аймақ жұртшылығының мұң мұқтажы мәслихат депутаттарының жіті назарында болуы тиіс. Бүгін депутаттардың екінші республикалық форумында президент осылай деді. Депутаттар өзекті мәселелерді ашық айта білетін, азаматтардың қоғамдағы ой-пікірін атқарушы билікке тікелей жеткізетін қауым. Бір сөзбен айтсақ, депутат болу халықтың үні болу деген сөз деп атап өтті. Форумда мәслихаттардың жұмысына және маңызды мәселелерге қатысты тақырыптар талқыланды. Жаңа Қазақстан мәслихаттарда жаңарып келеді. Саяси реформалар нәтижесінде құзыреттері кеңейді. 2022 жылы конституцияға енген өзгерістер нәтижесі. Сайлаудан кейін мәслихаттарға жаңа адамдар келді. Оннан бірі партиялық тізім, қалған 434-і бір мандатты округтен сайланғандар. Қазір мәслихат беделді. Атқарушы билікке ықпал ете алар құзыреттері бар. Сондықтан президент аймақтың әлеуметтік экономикалық дамуына мәслихаттар да әкімдіктермен бірдей жауапты деді. Саяси реформалардың нәтижесінде мәслихаттардың құзыреті кеңейе түсті. Депутаттар облыстың және республикалық маңызы бар қалалардың әкімдерін баламалы негізде таңдайтын болды. Атқарушы билікке ықпал ете алатын басқа да құзыреттер берілді. Сондықтан мәслихаттар аймақтың әлеуметтік жағдайына әкімдіктермен бірдей жауапты. Депутаттар өкілді билік функциясын халықтың сеніміне сай жоғары деңгейде атқару керек. Мемлекет басшысы мәслихаттардың жергілікті экономикалық саясатқа ықпалын арттыра түсу мәселесіне айрықша назар аудару керектігін айтты. Қазір жаңа бюджет және салық кодекстері әзірленіп жатыр. Онда жергілікті өзін өзі басқаруға қатысты реформаның ерекшеліктері ескерілуге тиіс деді ол. Үкіметке ауыл әкімдерінің бюджетін қалыптастыру және оны жұмсау тәсілдерін қайта қарауын табыстады. Жергілікті өзін өзі басқару жүйесінің қаржылық дербестігін арттыру үшін нақты ұсыныстар әзірлеуге тапсырма берді. Жергілікті бюджет қаржысының дұрыс әрі тиімді бөлінуі өте маңызды. Депутаттар бұл мәселеге зор жауапкершілікпен қарауға тиіс. Мәслихаттар бюджет саясатын, түрлі төлемдердің шекті мөлшерін, елді мекендерді абаттандыру жайын, басқа да мәселелерді ұдайы бақылауда ұсталуы қажет деді президент. Барлық деңгейдегі мәслихат депутаттары 2000-нан астам адам қатысты. Барлық деңгейдегі мәслихат депутаттары, үкімет басшылары және де парламент депутаттарының барлығының қатысуыменен өткен бұл іс-шара тұрақты өтетін болды. Республикалық деңгейде маңызды іс-шараларды осы жерде қарастырамыз. Және де бір жақсы мәселе бұл жерде министрлерменен жеке-жеке депутаттар кездесіп, сол министрлерге елдің ортасындағы өзекті мәселелерді алдыларына қойып, оның шешілуіне өте бір ықпалды дүние. Сондықтан да бұл жергілікті жердегі өкілетті органдарменен жоғарыдағы парламенттің байланысына, жергілікті жерде атқарушы органдармен министрлердің байланысына өте бір жақсы алтын көпір болып тұр. Яғни бұл халықтың игілігі үшін жасалынып жатқан іс-шара, ары қарай да табысты болатынына сенімдіміз. Президент жолдауда үкімет пен ұлттық банкке осыған қатысты нақты шаралар қабылдауды тапсырғанын тағы бір қаперге салды. Бұл жалпы ұлттық міндет екенін айтты. Оған барлық деңгейдегі билік тармақтары күш жұмылдырылуға тиіс. Біз қуатты аймақтар қуатты ел қағидатына сай жұмыс істеуіміз керек. Сіздер мұны маңызы зор екенін жақсы білесіздер. Сондықтан әр депутат өз ауданын өркендетуге атсалысады деп сенемін деді Қасым Жомарт Кемелұлы. Жалпы елімізде 3300-ден аса мәслихат депутаты бар. Соның 70%-на жуығы бүгін Астанада бас қосты. Форумда мәслихаттардың жұмысына және маңызды мәселелерге қатысты тақырыптар талқыланды. Алмат Хамит, Ринат Утеев, Жетісу арнасы, Астана.